қаласы номері 35-ші жалпы білім беретін мектеп коммуналдық мемлекеттік мекемесі. Мен Берік Жанара, 8 сынып оқушысы, жетекшім Кенжеғұл Мұнара. Бүгінгі біздің ғылыми жобаның тақырыбы табиғаттың үнсіз ықпалы, сирек құстар тағдыры. Бүгінгі ғылыми жобада біздің басты жұмысымыздың мақсаты сирек құстардың жағдайын зерттеу, олардың жойылу себептерін анықтау және де оларды қорғау жолдарын сіздерге ұсыну. Біздің жобамыздың міндеттері қағаздардың жойылу себептерін зерттеу және олардың экожүйедегі рөлін анықтау, оқушылар арасындағы сауалнама жүргізу арқылы экологиялық білім деңгейін бағалау және табиғатқа деген көзқарастарын анықтау, құстарды қорғауға бағытталған практикалық жұмыстар, ұя жасау, тазалық жұмыстары, ағаш отырғызу, эксперимент жүргізу және оның нәтижелерін талдау. Ғылыми жобада біз құстар экожүйедегі маңызды рөл атқарады. Қоршаған ортаның ластануы, бірақ та олардың тіршілігіне қауіп келтіруде, кейбір түрлері тіпті жойылып кету алдында. Қазақстандағы статистика бойынша Қазақстанда 500-ден астам құс түрі тіршілік етеді. Оның ішінде 50-ден астамы қызыл кітапқа енгізілді. Бірақ соңғы 20 жылда кейбір түрлердің саны 30-40%-ға азайған. Біздің бүгінгі қолқиқас құсымыздың басты ерекшеліктері бойы 120-145 см құрайды. Оның қызғылт түсінің құпиясы, бірақ олар туылғанда ысырылады, бірақ олардың қоректенетін тамағының құрамында каротиноид бар, шаян тәрізділер мен бағдарларды жеу арқылы қызғылт түске енеді. Олардың сүзгіш тұмсығы, суды ішпей тұмсығы арқылы тек суды сүзіп ішеді және сүтінің түсі қызғылт болып келеді. Олар тұмсығы арқылы балапандарына сүт береді. Бір аяқпен суреттегендей бір аяқпен тұруы бұл жай ғана әдет емес. Энергияны ұзақ уақыт бойы бір аяқпен тұру арқылы сақтау және тұзды суға деген төзімділігі. Олар басқа жануарлар сияқты емес, тұзды суға өмір сүре алады. Және де Қазақстандағы қорғалжың мемлекеттік табиғи қорығы құрылған жылы 1968 жылы Ақмола облысында құрылған болатын. 2008 жылы ЮНЕСКО-ның әлемдік мұра тізіміне кірілген болатын. Бұл жер орталық Азиядағы сулы батпақты аймақтардың ең ірісі болып табылады. Біз жобада қоқиқаздың бағыт ретін анықтаған болатынбыз. Бастапқы нүкте Қазақстан қорғалжың әлемдегі ең солтүстік ұя салатын Қаракөл көліне, келесі бірінші бағыты Әзірбайжан Каспийдің батыс жағалауындағы Қара Қызылағаш қорығына аялдайды. Одан кейінгі Түркменстан, Қазақ қорығы, қыстау осы жерге келіп қыстайды. Одан кейінгі негізгі қыстау Ирандағы Урмия көлі. Одан кейінгі Пәкістан, Үндістанға деген жолдағы басты транзиттік аймақ. Одан кейінгі ең соңғы аялдамасы Біріккен Араб Әмірліктеріне келіп, Бағыс шығанағына келіп тоқтайды. Келіп жетеді. Содан кейінгі біздің жобамыздың ғылыми жаңалықтары сирек құстарды қорғау мәселесін тәжірибелік әрекеттеріне байланыстырып, экологиялық мәдениетті қалыптастыруға бағытталған нақты ұсыныстар беру, қарапайым тәжірибе арқылы, оның ішінде фламинго арқылы табиғаттың байланыстарын түсіндіру болатын. Біз сауалнама жүргізген болатынбыз. Зерттеу нәтижесінде қызыл кітап туралы көбісінің білетіндігін, құстар табиғат үшін маңыздылығына келісетінін, бірақ табиғатты қорғау шараларына көбісінің қатыспайтындығын білдік. Одан кейінгі біз табиғат тазалық жұмыстарын жүргізілді. Мектеп ауласына ағаштар отырғызылды, құстарға арналған жасанды ұялар орнатылды суреттегідей ғылыми жобада. Одан кейінгі біздің бірінші тәжірибеміз, біз Каспий теңізінің жағалауына барып, қоқиқаздар қоректенетін қызыл бағдарларды жинап келген болатынбыз. Бұл қоқиқаздың негізгі қорегі. Біз қазіргі эксперименттегідей қызыл бағдардың қоқиқаз егер де саны күрт азаятын болса, осы екінші стакандағыдай Каспий теңізінің тазалығының нашарлауы мүмкін. Бұл таза су
бұл құқыққа жойылып кетуі мүмкін, если балдыр қосылған нашар су. Біз экспериментте осыны байқаған болатынбыз. Біз осы эксперимент арқылы сіздерге құқық қағаздың табиғат үшін маңыздылығын түсіндірдік. Біз тәжірибе барысында қала тұрғындарына брошюралар таратқан болатынбыз. Бұның басты мақсаты құқық қағаздың құстардың пайдасын қала тұрғындарына түсіндіру. Және де қорытынды менің үлесім осы сауалнама ұйымдастырылды, құстарға ұя жасалды, ағаш отырғызылды, тазалық жұмыстарына қатыстым, эксперимент жүргіздім, және бұл практика маңызды. Және менің сіздерге ұсынатын ұсыныстарым құстардың мекенін қорғау, қоқысты азайту, ағаштар отырғызу және құстарға ұя жасау. Және ғылыми жобаның қорытындысы: құстар табиғаттың ажырамас бөлігі, оларды қорғау әр адамның міндеті. Егер біз бүгін қамқорлық жасамасақ, ертең әдемі құстарымыздың келбетін тек қағаз бетінде ғана болуы мүмкін. Сондықтан да сіздерге ұсыныстарым табиғатты ластамау, құстарға қамқорлық